Сәлеметсің бе озат оқушым, бүгін 83-ші сабақ заттың сынын білдіретін сөздер. Бірінші жаттығу, мәтінді түсініп оқы. Обсерватория деген мәтін берілген екен және суретте көрсетілген, соны оқып көрейік. Обсерватория зерттеу жұмыстарын жүргізетін мекеме. Ол биік тауларда, жазықтарда орнатылады. Одан түнгі аспанды тамашалауға болады. Аспан әлемі ерекше. Мыңдаған жұлдыздың әрқайсының өз құпиясы бар. Олардың құпиясын зерттейтін ғалымды астроном деп атайды. Ақ желкен деген журналдан алынған мәтін екен, Мәтінде обсерватория, яғни зерттеу жұмыстарын жүргізетін мекеме жайлы айтылған екен. Ол қай жерде орнатылады екен обсерватория? Биік тауларда, биік жазықтарда орнатылады екен, Ол қандай аспанды тамашалайды? Түнгі аспанды тамашалайды екен, Яғни түнде не шығады аспанға? Жұлдыздар және ай шығады екен, озат оқушым. Мінеки озат оқушым, бірінші жаттығудан біз аспандағы түнгі аспанды, яғни жұлдыздарды зерттейтін обсерватория туралы оқып білдік, Келесі екінші жаттығу, сөйлемдерді көшіріп жаз. Ашық аспан әлемін түнде бақылаған дұрыс. Сонда жұлдыздар анық көрінеді. Енді осы сөйлемдерден заттың сынын білдіретін сөздерді тауып сұрақ қой дейді. Заттың сынын білдіретін сөздерге қандай сұрақ қоямыз? Қандай деген сұрақ қояды екен біз, Ашық аспан әлемін түнде бақылаған дұрыс. Қандай аспан әлемін? Ашық аспан әлемін, Яғни ашық деген сөз заттың сынын білдіріп тұр. Ол аспан деген сөзбен байланысып тұр екен, Ашық аспан деп. Қандай аспан? Ашық аспан. Мінеки озат оқушым, екінші жаттығуда да сөйлемдерді көшіріп жазып, заттың сынын білдіретін сөзді тауып алдық. Келесі бізде үшінші жаттығу, суреттегі заттың сынын білдіретін сөздерді айт дейді. Суретте не көрсетілген? Кітап көрсетілген, Енді осы кітаптың сынын, түрін білдіретін сөздерді айтып көрейік. Сыны деген, яғни түрі, Кітап қандай? Кітап пайдалы. Кітап қандай? Кітап қызықты. Қандай кітап? Қызыл кітап. Қалың кітап, Осылай кітапты бірнеше сөздермен кітаптың сынын айтып көрдік, Қандай деген сұрақ қою арқылы. Озат оқушым, үшінші жаттығуды да біз осылай керемет орындап шықтық. Түсінбеген сұрақтарың болса, видеоның астына жаза кет. Келесі сабақта көріскенше, каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпа. Сау бол.